Үй жұмысына берілген жылдамдыққа байланысты есептерді шығардыңдар ма? Мен дауысым естіліп тұр ма балдар сендерге? Азамат, Димаш, Нұрила, Нұрдос, Қауашақ. Естіліп тұр аға, естіліп тұр. Жақсы, қай есептен бастап талдаймыз айтыңдар ғой маған. Жылдамдық тақырыбының қай есебінен бастап талдаймыз? Так, мен қазір кітапты ашып алайын. Самас ба ағай, 16-шы есепті көріңізші. Самас ба менің жауабым. Ол қай бетте екен ол? 32-шы бетте. 32-шы бетте екен ол есеп. Болды, болды, түсіндім, көрдім. Мені мұна есеп екен ғой, 16-шы есеп. Алаңда велосипедші осы ғой, 6 метр секунд жылдамдықпен келеді. Егер оның қозғалыс бағытына 60 градус бұрыс жасай, 4 метр секунд жылдамдықпен жел тұрса, оның жерге қатысты жылдамдығы қандай болады? Бұл есепті сіздерге Бақтығали ағайларыңыз келтірілген косинустар теоремасын дайындап берген, формуласын ашып жазып берген. Вот соған саламыз, қараңыздар. Мен қазір басқа тақта ашам. Бірінші берілгендері V1 6 метр секунд, альфа 60 градус, екіншісі 4 метр секунд. Табу керек, қорытқы жылдамдықты табу керек. Так. Бет ашылды жаңа бет, иә? Так, 16-шы есеп. 16, 32-шы бет. Міне. V1-іміз 6 метр секунд екен. V2-іміз 4 метр секунд. Ал альфа дегеніміз ол 60 градус екен. Табу керек салыстырмалы қорытқы жылдамдықты, яғни. Бұл жерде суретті былай саламыз біз міне. Мынау V1 болса, V1. V2-іміз осымен бағыттас, бірақ арасындағы бұрышы 60 градус екен. Мынау V2 болады. Мынау арадағы бұрыш альфа деген бұрыш болады. Енді қорытқы жылдамдықты табу үшін не істеуге болады бұл жерде? Қорытқы жылдамдықты табу үшін мынаның V1-ді апарып V2-нің шына былай қарай параллел көшіремін. Оны параллелограмм ережесі деп айтады. Ал V2-ні апарамда мынаның шына бар былай көшіремін. Сөзі екеуі бір нүктеге бар қиылысатын. Вот осы кезде пайда болған соңғы қорытқы вектор біздегі табу керек болып отқан V-міз болып тұр міне. Ал енді бұны қалай табамыз? Келтірілген косинустар теоремасы бойынша V тең болады V1 квадрат плюс V2 квадрат плюс мынау жалпы түрленіп ең соңғы қалған түрі міне V1 көбейтілген V2 міне. Осы формулаға саластырмын. Осы келтірілген косинустар теоремасы. Тек қана бұл қандай жағдай үшін? Альфа тең 60 градус болу үшін. Жағдай үшін деп жазып қойдым міне. Давайте осыған салып көрейік те енді. Шығарып көрейік, иә? Міне. V тең 6-ның квадраты плюс 4-тің квадраты плюс 6 көбейтілген 4 болады. Тең. Сонда 6-ның квадраты неше болады бізде? 36 болады. 4-тің квадраты 16 плюс 6-ға 4-ті көбейтсек 24 болады. Барлығын қосатын болсақ, 36-ға 24-ті қоссам қанша болады? 60 бола ма? 60 болады плюс 24. 60-ға 24-ті қоссақ неше болады? 84 бола ма? Дұрыс есептедім ба мен? Мынаны 36-ға 16-ны қосқан кезде 36-ға 46, мынау 50 болады ғой, мынау 50 болады. 50 болады, сонда 74. 74-тен түбір асты қанша шығады? 74-тен түбір астан жуықтап 8-де 6 ма, 8-де 7 ма бір сан шығады. Мынау жауаптарына қараймыз, 8-де 7 деген жауап бар екен, жуықтап 8.7 метр секунд болады. Бұл жауабында бізде қайсында тұр? Б деген жауапта тұр екен.
Bu cevabı. Давай, screen жасап алыңыздар. Бұл 32-ші беттегі 16-шы есебіміз осы жолмен шығады. Түсінді ме, балдар? Ағай, мен де жауабым осында шыққан, бірақ та сіз арттағы жауап ше 12-тінің е деген ғой, е. А, бұл кітапта балдар былай, біраз жерлерінде жауаптары қате кеткен. Өйткені біз баяғы кітаптың барлығын реттеп, орындарын ауыстырып, каждый тақырыпқа бөлік-бөлік ответ жазғанбыз. Вот солардың арасында кейбір жерлерінде жауаптар ауысып кеткен жерлері бар. Оларды мен шығару барысында айтып отырам мен оларды. Мақма, мен қазір кітабымды, өзімнің кітабымды енді ашып отырам. Сіздерге электронды форматта көрсетіп отырмын мен. Так, бұл қай есеп бұл? Иә, 16-на мен мұны B деп белгілеп қойғанмын мен. Қазір сіздерге былайынан көрсетейін. Мынаны демонстрацияны өшіре тұрайын. Так. Мына жерде көрдіңіздер мына осындай қызыл маркермен былай сызып қойған сұрақтардың барлығы сол жауаптары қате кетіп қалған деген білдіреді. Түсінді ме? Енді сіздерде жоқ қол мен өзімнің кітабыма белгілеп жүрмін. Келесі кітаптың келесі партиясын шығарған кезде олардың барлығын реттеп шығарамыз. Дұрыс па жауап шығады? Сіз анау жауабына қарап соған сәл алаңдап қаласыз ғой, әйтпесе шығарғаныңыз дұрыс. Келесі қай есеп шығарамыз, айтыңыздар. Ағай, 45-ті көріңізші. 44-45-ті ма? 45-45. Болды, қарашы, көреміз. Қырқпесті ашайық. 44 керек па, керек емес па? 44-ті сұрап отыр бір өлшеді. Ағай, 34-ті көріңізші бірінші. 34 ма? Жылдамдықтары 54 км/сағат және 78 км/сағат жүк машинасы мен жеңіл автомашина өзара параллель жолда бір бағытта қозғалып барады. Кездескеннен кейін 40 минут өткеннен кейін олардың бір-бірінен қашықтығы дейді. Қанша? Так, бұларды қалай табамыз? Енді бұларды шығарудың бізде өлшем бірліктеріне қараңыздар мынаны. Так. Өлшем бірліктеріне қарайтын болсақ, мен қазір қызылды белгілеп алайын мен. V1 км/сағат, мынау V1. Мынау V2. V2. Мынау T. Тең 40 минутта қанша сағат бар? Жауабын барлығына қарасам, километр, километр, километр болып тұр да, значит, бұларды метр секунд айналдырудың қажеті жоқ. 40 минутты сағатқа айналдыру үшін осыны қаншаға бөлем? 60-қа бөлем. Осы кезде мендегі сағаттың саны шығады. 4 бөлінген 6 ол қанша болады? 3-тен 2 бола ма? 3-тен 2 сағат. Сонда Т менде 3-тен 2 сағат болады екен. Міне. Енді бұл жылдамдықтар бір бағытта кетіп бара жатса, қараңыздар, мен сіздерге қазір мен мынау демонстрацияны өшірейін де. Маған қараңыздар. Мысалы, екі автомашина бір бағытта кетіп бара жатыр былай қарай. Мынаның жылдамдығы 100 болсын, мынаныңы 80 болсын. Екеуінің бір-бірімен салыстырғандағы жылдамдығы қанша болады? Кім айтады? Бір бағытта кетіп бара жатыр. Біреуі 100, біреуі 80-мен кетіп бара жатыр. Ол сұрақтың мағынасы мынау. Мына машина мынамен салыстырғанда қанша жылдамдыққа артықпен кетіп бара жатыр? 20-мен ба? 20-мен. Вот, бағыттас болса, екеуінің бір-бірімен қатысты жылдамдығын табу үшін жылдамдықтарды азайтамыз. Ал қарама-қарсы болса, былайынан жүрген кезде, олардың жылдамдықтарын қосамыз бір-біріне. Анау екі машина, встречный машина жанына өткен кезде, зу өтіп бірдесін өтіп кетеді ғой. Вот сен 100-мен кетіп баратсың, ол 80-мен. Ал ол сен қасына өткен кезде, сенмен салыстырғанда ол 180-мен өтті деп есептейміз, а? Сен тыныш тұрып, просто анау 180 өтті деп есептейміз. Вот тура осылай шығарамыз. Жаңағын енді бітеміз, қарандар. Так. Жылдамдықтарды азайтамыз сонда. 34. 34. Қорытқы жылдамдық неше болады бізде сонда? Қорытқы жылдамдық. Мынау 54, мынау 72. Қорытқы жылдамдығымыздың шамасы 72-ден V2-ден азайтамын V1-ді. Неше болады сонда? 18 бола ма? 54-ті алсам 18 бола ма? 18 километр сағат. Ал енді V-ны табатын, S табатын болсам, S дейін, V көбейтілген T дейін. А вот осы жерде V-ға именно осы 18 апарып қоямыз сонда. S дейін 18-ді көбейтемін. Қанша? Бағаны 3-тен 2 болды ма? Қысқартқан кезде 40 минутымыз. Мынау 6 болады. 6-ны 2 өтсек 12 километр болады. Жауап 12 километр. Б жауап болады. Болды. Түсінді ма, есеп балдар?
Yapsınlıkta. Jaksa. Screen jasap aldıñızlar dep esepteyim, ar qaray jüremiz. Keles kança dediñizler? 44 dediñizler mi? 44 kerek pa, kerek emes pa? 44 kerek. Ek poyiz bir baqıtta 90 jene 18 men ketip baratır. Birinci poyizdan jolaushı 6 sekund içinde janından ekinci poyiz ötken bayqasa, ekinci poyizdin uzundığı deydi. Bol yerde de bir baqıtta qaraңızlar baldar, bir baqıtta ketip baratır. Demek jıldamdıktar ne istemiz? Azaytamız. 90'dan 18 alam neşe boladı? 72. 72 boladı. Mınau mına tımız 6 sekund. Cevaplarına karsak barlığı metr metr metr. Yani halkaralık birlikler jesine austırgan. Sonunda bitemiz bunu şağır uşun. 7 sekund metr sekund tane oldunuz mu? Ya ya. 44 jesep mine. V1 18 kilometr saat. V2 90 kilometr saat. Tımız 6 sekund. Tabu gerek. Birbirine karsak birbirine S tabu gerek. S. S deyin, сразу мен бағанағы V көбейтілген T-ны бит жазасызамда болады негіз балдар. Мына екеуі бір бағыттаста, мына екеуі бағыттас екенін білу үшін мен бит қояйын шығарандар. Стрелка бір бағытта тұр. Міне, бит десем болады. V2 азайтылған V1 көбейтілген T десем болады. Мына уже сразу бір формуламен шығады да мына жерде. Бәрі жауаптар бірдей шығады мен. Сонда S деген шығарайық. 90 км/сағаттан 18 kilometre saatte aynaldırsa kança boladı? 72 bola mı? Dırs pa? Ya. Köbeytilgen 6. Endi 6 sekund ko. Mına kilometre saatte endi men türlendirim. Metr sekundke türlendiretin bolsam. Bul neşe bolatın edim endi? 20 metr sekund boladı. Köbeytilgen 6 sekund. Mına sekund pen sekund kısqaratta. Sonda 120 metr boladı cevabı. Cevap 120 metr boladı. Sıntı mı? Ağay, sonsan 45'te görü salınmışsın. Bol körüm ağa, kazır. Bizge en jiye kezesetin jıldamdıktardı bilemiz biz. Olar kanda jıldamdıktar. Men son sizlerge jazıp berizlay, şınan tüsürüp aldızlar deyip eseptemde qaramızlar. En jiye kezesetin jıldamdıktar V-ten 18 kilometr saat. Odan neşe metr sekund bar? Odan kiyin 18'den kiyin 36 geledi. 36 kilometr saat. Ol 10 metr sekund boladı. Odan kiyin V teng 54 kilometr saat. Bul 15 metr sekund boladı. Odan kiyin 72 kilometr saat boladı. Bul 20 metr sekund boladı. Odan kiyin 90 geledi bizde. 90 ki 30'ın jatta bol körük. 90 kilometr saatte 25 metr sekund var. Odan ki 108 geledi. 108 kilometr saat. Ol neşe boladı? 30 metr sekund. En jiye kezesetin jıldamdıktar osılar. Osılar metr sekund aynaldırgan kezde bulay türlendirimiz. Yani kilometr saattan metr sekund aynaldır üçün 3.16'a bölü salamız. Mına şablon mına. Kilometr bölünген saat teng boladı. Осыны аламда 3.16'a бөлем, сол кезде өлшем бірлігі неге түрленеді? Метр бөлінген секундқа түрленеді. Давай, осында жазып алсаңыздар. Скрин жасап алыңыздар. Өше берейін ба? Әй, өше берейін. Кеттік. Келесі. Келесі 45 дейді. 45. 2 поезд 36 және 108 мен кетіп баратыр, бір бағытта келеді. 6 секундта жанынан екінші поездің өткен байқаса, екінші поездің тура бағана есеп, қыздар, тура жаңа есеп. Бір бағытта бұл жерде жылдамдықтар не істейміз? Қорытқы жылдамдық табу үшін. Жылдамдықтар не істейміз? Иә, 108-ден 36-ны азайтамыз, неше болады? 108-ден 36-ны азайтамыз. Мына 30 метр секунд қой мына 30 метр секунд мына 10 метр секунд. Жауап сонда общий жылдамдығы менде 72, яғни тең болады ол 20 метр секунд болады. Тымыз белгілі бізде 6. Табу керек, S табу керек. Тура жаңа формула болды.
Болды. V y азайтылған v1 көбейту t. Мен уже азайтып қойдым уже, оның барлығы 20-ға тең. Сонда s-тен 20-ны 6-ға көбейтем, тағы да қанша болады? 120 метр болады. Мына. Мына есептің жауабы бірдей, бірақ қана берілгенде де түрлігінде, бірақ жауап бәрібір бірдей шығады. 46 шықты ма балдар? 46. Ағай, бұл есепте деше артындағы жауап 45 д деп тұрды. Аха. Бірақ та менде 120 шыққан. Дұрыс қой, 120 дұрыс қой. Сіз жарғаныңыз дұрыс. Дұрыс. Бір бағытта жылдамдықтар нандай-нандай. Азайтамыз 30-дан 10-ды аламыз, 20 болады, 26-ға көбейте саламыз. Болды. Дұрыс. Кет 46-ны көреміз ба? Шыққан ба әлде? 46-ны жезеп. Ағай, 50-ді көріңізші. Жауап дұрыс шықпады мен. 50-ді ма? Көрейік кеттік. 50. Автобус бүкіл жолдың алғашқы нанша бөлігін, 10 километр бөлігін нанчада жүрді, 18. Барлық жолдағы 50. Абзал кешке жүрші бәрі, қазы бәрі жосы, Абзалға бір айтатын 50-ді. 51-ді. 50-ін жесепті, осы жерге жазылайыншы мен. Берілген, как раз осы жерде тұр екен. Автобус бүкіл жолының алғашқы 10 километрін дейді. Мынау S1 біздегі. S1. Яғни S1 тең 10 километр. 16 минутта жүріпті. Бұл T1 болады менде. T1 16 минут. Келесі, мынау S2 болады. Мынау T1. S2-міз нешеге тең екен? 24 километрге тең. Ал T2-міз 18 минутқа тең. T2 тең 18 минут. Минут. Табу керек, бүкіл жолдағы орташа жылдамдықты табу керек. Бүкіл жолдағы орташа жылдамдықты табудың формуласы бар бізде. Ол қандай еді? V орташа, вот барлық жүрген жолдардың шамаларын бір-біріне қосамыз, сөйтеміз де. Әр жолда жүрген уақыттарды бір-біріне қосамыз, сол екен бір-біріне бөлсек, жалпы орташа жылдамдықтың шамасы шығады менде. Енді жауаптарына қараймыз, барлығының өлшем бірлігі километр сағат, километр сағат барлығы. Менің S-ім километр сағат, бірақ уақыты минут болып тұр. 16 минутты сағатқа айналдыру үшін не істейміз? Минутты сағатқа айналдыру үшін. Бір сағатта 60 минут бар емес па? Демек 16-ны бөлемін нешеге? 60-қа. Сол кезде мынаның барлығы неге айналады бізде? Сағатқа айналады. Мынаның 18-ді бөлемін қаншаға? 60-қа бөлемін. Давайте кішкене ықшамдап жазып алайықшы осыларды міне. Сонда T1-іміз 60-тан 16 сағат. Бұл қысқарады ғой, нешеге қысқарады? Так, 4-ке қысқара ма? 4-ке қысқарса 4 болады төбеде. 16-ны 4-ке бөлсек 15 болады. Тұра берсін осылай. T2 так, 60-тан 18. Бұл қанша қысқарады? Бұл 6-ға қысқарады сияқты. Асты 10 болады, төбесі неше болады? 6-ға қысқарса 3 болады. Енді бұларды мен бөлмеймін бір-біріне. Тура бөлшек ретінде қалдырамын. Сөйтемінде ана формула апарып қоямыз. Енді апарып қояйық енді, қараңыздар. V орташа тең болады. S1 қанша километр? 10 километр. S2-міз 24 километр. T1-міз қанша болды? 15-тен 4 болды. T2-міз 10-нан 3 болды. Енді не істейміз? Бөлшектің бөліміне ортақ бөлім береміз. Мынаған 15 пен 10-ның ортақ бөлімі, ең кіші ортақ бөлімі не болады? 30 болады. Мынаған 2-ден берсем, мынаған 3-тен береді екен. Сонда тең 10 қосылған 24 неше болады? 34 бола ма? 34 бөлінген асты 30 болды. Төбесі 2-ге 4 көбейтсем 8 болады. 3-ке 3-ті көбейтсем 9 болады. Бөлшектің негізгі қасиеті бойынша бөлшектің алдындағы 30 деген сан қай жаққа қарай көтеріледі? Төбеге кетеді. 8-ге 9-ды қоссақ 17 болады. Так, енді мынаны калькулятормен есептеңіздерші қанша болады. Мынау 17 мен 34 қысқарайын деп тұрған мына екеуі. Мына екеуі қысқарады, мына жерде 1 болады. Сонда 30 болады ғой сонда. Қай жауап бұл? 50 ма? 60. Ау.
34 17-ге бөлсең 2 емес па, ағай? 2 2 дұрыс дұрыс 2 басын. 2 сонда 30-ды 2-ге бөлдім қанша болады сонда? 60. 60 километр бөлінген сағат болып тұр міне. Бұл жерде енді қараңыздар. Бұл жерге міне D жауабы келіп тұр, көрдіңіздер ме? 59-ы 6 деп. Мен егер де мынау 4 пен 15-ті бір-біріне бөліп, анау бөлшек саны етіп алған кезде тура осы жауап шығатын еді. Ал мен оны бүтін санмен шығару үшін жаңалдық бөлшек ретінде алып, ортақ бөлім беріп, астындағы жоғары көтер жібердім де, менде нақты сан шықты мен. Сонда жауабы қайсына келеді деген? D-ға келеді мен. Жазаңыздар. Көрінді ме? Скрин жасап алыңыздар деп есептейміз. Келесі есепке ауысамыз. Сұрақ болса сұраймыз мына есеп бойынша. Минутты қалай сағатқа айналдырғаным түсінікті ме барлығыңызға? Жақсы онда кет. Келесі қайсы есеп? Өшіремін тақтаны. Біреуіңіз негізі осыны скрин жасап WhatsApp-қа жіберіп отырсаңыздар да болады негізі. Әр шыққан есептің барлығын. Кейін анау YouTube-ты көретін біреудің уақытысы болады, біреудің уақытысы болмайды дегендей. Келесі қай есепті алдаймыз айтыңыздар ғой. Бұдан кейінгі есептің барлығы шықты ма? Мына орташа жылдамдықтардың есептері шықты ма балдар? Орташа жылдамдықтың. Осы жерден басталып тұр ғой бізде. Бақытқали ағай сіздерге үйретті ма? Жолдың 2-ден 1 бөлігін, 4-ден 1 бөлігін, уақыттың 5-ден 2 бөлігі деген шарттарды қалай шығару керек екенін? Иә, үйретті. Мына есептердің көбісі мына есептің бұл жердегі. 2-ден 1 бөлігі мына мысалы 4-ден 0,4 бөлігі дейді, қалған бөлігі қанша мен жүріп отыр дейді. Қан, сіздер сұраңыздар, мен сол есепті көрсетемін қазір. Аслан, сұрақ бар ма, Аслан? Да, да. Әділет, Димаш, Мағжан, Нұрила. Нұрдос, ағай, 56-ны менде дұрыс шықпады. 56 ма? 56. Yap, tura cemağda ekin. Bırak. Bol, köremiz el vaqt. Mana iki bölügi degen sen tüsünbey qalan ba? Motosiklçi iki qalanın arasının 0.2 bölügi. Arası bolsa ol jol boladı mınau. Joldıñ 0.2 bölügin, dırs pa? Joldıñ 0.2 bölügin. 36 men jüripti. Al qalğan bölügi 54 men jürgen. Barlıq jolda ortaşa jıldamdıq. Berilgen jattap alayık qazir men basqa demonstratsiya jasam taqtaşam qazir. Alğaşqı 0.2 бөлігі мен жүрген 36 мен V1 36 V2 54 болды. Кеттік. 56 мен есептің нөмірі. Міне, бітеді. Жолдың қанша бөлігін жүрген? 10-нан 2 дей ма? 10-нан 2, ия. 0.2 бөлігі деген осы емес па, балдар? Дұрыс па? 10-нан 2 бөлігі ма? S Осылай ма балдар? Иә. Жақсы. Қалған бөлігі неше болады? Қалай ойлайсыздар? 0.8. Вот, 10-нан 8 болады, яғни, S міне. Бұда V2 болады. V2 болады. Енді не істейміз? S бойынша болатын болса. Енді мына жерде мен мынаны қысқартып алсам да болады, немесе тура осылай қалдырсам да болады. Разница жоқ. Қалай шығарсақ та бәрі бір жауап шығады мен бұл орташа. Қысқартып алғаның қалай ма сіздерге? Қалай ойлайсыздар? Иә. Мына мен мынау қысқарады қанша болады? 5-тен 1 бола ма? V1 болады. Мынау неше болады сонда мынау? 4-тен 1. 5-тен 4 болады ғой, иә? 5-тен 4 S болады. Бұл V2 болады. Міне. Осы жерде орташа жылдамдықты шығарудың өзінің формуласы бар. Міне. Не бойынша деп тұр? Жол бойынша деп тұрса, V орташа деп жазамын. Қанша бөлікке бөлінді? 5 бөлікке бөлінді. 5 V1 көбейту V2 деп жазамыз. Ойланбай жазамыз төбесіне. Енді астына не жазамыз? Астына міне. Мына V1 деген баратта пропорциясы басқа неге көрсетіледі? 4 V1 болады, плюс
4 V1 болады. Плюс арасында міндет түрді плюс. V2 баратта кімге көбетіледі? Мынау қарама қарсы тұрған бөлшектің алымындағы бірге көбетіледі. Сонда V2 болады. Мынау мендегі орташа жылдамдықтың соңғы формуласы міне. Енді апарып есепті шығару үшін орындарына қоя саламыз болды. 5 V1-дің орнына қанша қоямыз? V1 неше еді бізде, балдар? 36 еді. 36. V2 ше? 54. Сонда 36-ға 5-ті көбейтемін, қосамын 54-ке. А, көбейтем барлығын. Асы 4 көбейті 36, плюс 54 болады. Нан калькулятормен есептеп тұрсаңдар, қанша болады? Калькуляторға салып жіберейік, балалар. Общий жауап сондай бола ма? Иә. 49 бүйдеді, балалар, тең. 49.9 дей ма, былай ма? Осылай ма? Иә. Километр сағат. Бұл жерде бізде жауаптарына нақты жауаптар барлығы жоқтап не деп аламыз? 50. 50 деп аламыз. Давай жазып алыңдар, скрин жасап алыңдар. Тақтаны өшіремін. Міне, бұл жерде 50 деген жауап бар екен. 50 деген жауап. Келесі қайсын талдаймыз, балдар, айтыңдар. 57 шықты ма? 58, 59-лар. 57, ағай көріңізші, мен шықпады. 57. Жақсы. Саяхатшы 20 км сағат жылдамдықпен 3 сағат жүрді велосипедпен. Сонан соң біраз уақыт 60-пен жүрді мотоциклмен. Барлық жолдағы орташа жылдамдығы қанша болса, қанша уақыт жүрген дейді. Вот, бұл жерде уақыттың жалпысын сұрап алдық. Давайте шығарамыз мынаны. 57. Мен берілген нақтан оқиын, қазір мен басқа тақта ашамын. Елу жеті. Тақтан ар жақтан ашам болдыр. Міне, 57. Билет саяхатшы 20 км сағат жылдамдықпен 3 сағат велосипедпен жүрді дейді. В1 тең 20 км сағат. Т1-іміз 3 сағат екен. Жақсы. Келесі біраз уақыттан соң V2 60-пен жүріпті уже. Жылдамдығын арттырған екен. 60 км сағат. Неше уақыт? Мотоцикл жоқ, уақыт белгісіз. Барлық жолдағы орташа жылдамдығы бұл орташасы. Неше екен? 48 екен. 48 км сағат. Так. Мотоциклмен қанша уақытта жүрген? Мотоциклмен қанша уақытта жүрген ол? Мотоцикл деген мына бөлік емес пе, я? Мотоцикл. Дұрыс па? А мынау велосипед мынау. Велосипед. Сонда V Т2-ні сұрап отыр ғой бізде. Т2-ні сұрап отыр. Міне. Бұл есеп шығару үшін не істейміз? Қалай шығарамыз? Бағана формула бар еді. Бұл орташаны табу ғой. Бұл орташа, вот, бұл орташаның формуласы бар біздегі. Бұл жерде екі бөлікке бөліп отыр. S1 плюс S2 бөлінген не болады? Т1 плюс Т2 болады. Енді бітеген бұл жерде орын-орнына қойып қараңыздар. S1 менде табаламын ғой, S1-ді қайтып табамыз. S1-ді V1-ді көбейтем неге? Сағат Т1-ге. Сразу мынерге шығарып жаза салайын, шығарыңыздар. V1-ім 20 екен, мынау 3 екен. Қанша болады? 60 км. 60 км болады. Тағы не бар менде? S2. S2-ні бүйтіп жазсам болады енді менде. S2-ні V2 көбейту Т2 деп жазсам бола ма? Иә. Болады міне, осыны апарып қазір мынерге қойым керек қой мен. Мынаның орнына барып қой жүрім керек.
Sözde barlığı belgili tek kına T2 kına belgisi bulat. Sonunda V ortaşanın forması bulay bulat. Karınızdır. V ortaşa ten buladı. S1'nin oranına 60'ı koyamın. Plus S2'nin oranına V2 kubidu T2. Aslında T1 kosılgan T2. Osun oranında oranına var koyamın. Barlığımız jabılay gendi. Karınızdır. V ortaşanın oranına ne koyam? V ortaşanın oranına 48 ten buladı. S1'ge 60'ı koydum. Plus V2'ye neşe koyam? V2'ye. 60 болады. T2-нің саны белгісіз. T2 деп жазып қоямын. Мынаның орнына 3-ті қоямын плюс T2. Менде қарапайым теңдеу болды. Бұл теңдеуді шығару үшін пропорция бойынша 48-нің астында қандай сан бар менде? 1. 48 3 плюс T2 тең болады. 60 плюс 60 T2. Жақшаны ашамын. 48 3-ке көбейтемін. Плюс 48 T2. Тең 60 плюс 60 T2. T2-сі барлардың барлығын бір жаққа жинаймын. Тек қана сандарды бір жаққа жинаймын. 48 3-ке көбейтсем неше болады болдыр? 144. 144 болады. 144 болады. Мұны 60-ты бері қарай шақырсам минус 60 болып келеді. Дұрыс па? Ар жақтағы 60 T2 тұра берсін, 48 T2-ні ар жаққа барсам минус болып барады. 144'ten 60'ı alıp tasak, neşe boladı? 84. Kaça? 84, 84. 84 bulmayınca? Kaça? 84. 12'ye boladı. Sonunda T2'ye boladı. Sonunda T2'ye boladı. 84'tü bölümün 12'ye. T2 neşe boğazın da? 7. 7 olama? 7 saat boğazın. Вот sonunda T2 mende tabıldı 7 saat boğazın. T1 3 saat, T2 7 saat. T6 neşe boğazın da? T6'ımız. T6'ımız. T1 kosılgan T2. Onu sıramağın en sonunda da yazılır. 10 saat boğazın. Barlığı. Bizim cevabımız nereden bitti mi? Есеп түсінікті болды ма? Жігіттер, қыздар, дауыс естіліп тұр ма? Яғай. Жақсы, келесі қай есепті алдайын? Скрин жасап ала беріңіздер, әр есептің барлығын балдар. Соларды не қылатын боламыз? WhatsApp-қа жіберіп отырыңыздар кейін, сабақ аяқталғаннан кейін. Так, келесі қай есеп шығарамыз? Қан айтып беріңіздер. Негізі әр сабақтан кейін, Бақтықалиағайдың сабағынан кейін өздеріңіз есептің барлығын шығару керексіздер. Шықпаған есептердің барлығын орнын тастап белгілеп алу керек. Сөйтіп мен сабаққа кірген кезде менен тек қана проблемный есептердің барлығын сұрасаңыздар, сол кезде біздің сабағымыз кішкене тиімдірек болады, эффективный болады да. Қай есеп шыққан еді, шықпаған еді деп іздеп отырмаймыз осындай сабақта. Так, так, так. На 60, 61-лер шықты ма? Қыздар, яға шықты 67-ні көріңізші. Сосын 66 жауабымен сәйкес болған жоқ менде. 66 ма? Болды, 66-ні көрейік онда бірінші. 66-та не дейді? Өз сапарында уақыттың 1/4 бөлігін дейді. Дұрыс па? Уақыттың 1/4 бөлігі. Ол Т болады, иә? Уақыттың 1/4 бөлігі. V1 36 екен, ал қалған бөлігі 54 пен жүрді. Орташа жылдамдығын сұрап отыр. Болды, 36, 54. Уақыттың 1/4 бөлігі. Қай есеп еді ол? 66 ма? 66, кеттік. 66. Уақыттың 1/4 бөлігі болса, сразу мен былай белгілеймін балдар. Міне. V1. Қалған бөлігі неше болады? 4-тен неше есі қалады? 4-тен 3.
4'ten 3 t. Bunu v ekmen jürgen eken. Ortaşasın sırap atır. V ortaşa. V ortaşanın formulasını çıkaramız. Deyin. Vaktin bölük olsa kançağa bölünüp atır. 4 ke ma 4 sıraz basına yazamız oylanbay. Boldu. Başka hiçtenki yazılmaydı birge. Şimdi baratta mına v1 kimge barıp köbetiledi? Bağınağıday karama karşı emes özüne barıp köbetiledi. Sonunda 1 v1 plus v2 baratta özünün altında durgan 3 degen sanga köbetiledi. 3 v2. Men ortaşa jıldamdıktın formulası çıktı bizde. V1'imiz 36. Neye ben onday formula? Bozulgan 3 54 bölüngen. Ne deysin? Nege bulay bolup deysin ba? Ya ya. Kim Adilet sen ba? Kim edi sırap atkan? Dimash sen ba? Bizde ortaşa jıldamdıktın negizgi formulası mınau. Bu ortaşa bağanağı S1 plus S2 T1 plus T2 kete beredi olay. Negizgi formulası. Yani bizde esepter her türlü şartmen berilu mümkün. Birincisi birinci şart A. Joldun bölügü boyunca dese. Joldun bölügü boyunca. Al ikincisi B. Vaqtın bölügü, yani T'nin bölügü boyunca. Bölügü boyunca. Bağana men joldun bölügü boyunca deyip tüsündürdüm. O kezde karama karşı sandarga, yani V1 barıp 3'ke köbetilgen. V2 barıp 1'ge köbetilgen, dırs pa? Al bizde mınau jağdayımız kaysına keledi osının? Екінші B бөлі, B жағдайына, яғни T-ның бөлігі, уақыттың бөлігі үшін деп тұрға берді мен оны. Мынау. Осыған байланысты біздің формуламыз былай табылады міне. Міне. Өткенде ағай айтқан ғой сендерге негізі, дұрыс деп тыңдамағансыңдар. Кет. 54-ке 3-ті көбейтем неше болады? 168. 162-ге 36-ты қосамыз. 198. 198-ді бөл 4-ке қанша болады? 49.5 шығады. Болды ғой осы жауап қой. Сы жауап болды. Аха. 49-да 5 сағат болады. Кеттік. Кеттік бар қарай? Яғай. Келесі қайсын жарамыз? 67 дедің ба, қабашақ? Саламат сағай. Саламатсың ба, бейбін ұрқала жүрді. 67-ін шығарсақ шығарайық онда. Пойыз жолдағы уақыттың бірінші ширегін дейді. Балдар, ширек деген не ол? Біз баяғыда неден білеміз ғой? Тригонометриялық функцияларды өткен кезде. Ширек деген 1, 2, 3 деп өттік қой, 4 деп, иә? Осылай ма? Иә. Бірінші ширегін деген сөз, бірінші ширек. Ол қанша бөлік деген сөз? 4-тен 1 бөлік деген сөз. Міне. А, иә, иә. Онда бірінші ширегін десе 4-тен 1 уақыттың ба ненің өзі? Vaktin ekim beni. T. V1 men jürgen. V1'imiz kaç ekim bizde? 70 ba? 70. Al kalgan bölük neşe bölük boladı 4'ten? 4'ten 3. 4'ten 3. Onu V2 men jürgen. V2'imiz neşe? 30 ekim. Mine. Ortaşa jıldamdıkta esepteyimiz. Aldımen biz formulasını çıxarıp olayık. Aldımen formulasını çıxarımız. Tak, vaktin ekim, T ekim. Demek, нешеге бөлініп жатыр? 4-ке бөлініп жатыр. Расында 4 жазам болды. Басқа ештеңе жазылмайды бұл жерге. Төбедегі V1 баратта кімге көбейтіледі? 1-ге көбейтіледі. Плюс дұрыс айтасың, 3V2 болды. Формула шықты міне. Осыған саламыз жауап шығады. 70 қосылған 3 көбейтілген 30 бөлінген 4. 90-ға 160 болады. 164-ке бөлсем 40 бола ма? 40 километр сағат. Кеттік ары қарай. Келесі қайсында алдаймыз? Жетпіс бір, жетпіс екі, жетпіс үштер шықты ма? Бұл тақырыптарда сіздерді шықпау мүмкін, мұна есеп шықпау мүмкін. 82 шықпау мүмкін. 82-ге жеттіңдер ма?
82-ci esepti çıxarğan adam var mı? Ya ağay son 82-ni düşündürür jönçü. Joq ağay oyaqa jetpedi. Jetpedindir mi? Son düşündürür jılayım men ya, balalar. Kettik 82-ni yazam. Öz sal kızıkta özepte ne gizde? 82. Avtomobil bükül jolunun ekinci jartısın jürüp ötken jıldamdığı deydi. Birinci jartısın jürüp ötken jıldamdığından 30'a kim? Demek V2'si V1'den kim? Kança kilometr saatka? 30 kilometr saatka. Tengestiru üçin ne isteyin baldar? V2 paka azğantay anadan. Az bop tur. Mine. V1'den azğantay. Kança kilometr saatka azğantay? 30. Demek bu ikinin tengestiru üçin liba V2'ye 30'du kosamın, nemese V1'den 30'du ne isteyin? Alamız. Alıp tasaysılay kırandır. V1 azaytılgan 30 deyip jazasılayın. Tıra versin osılay. Eğer bükül joldağı ortaşa jıldamdık, V ortaşa 40 km saat bolsa deydi. Tabu erik V1'de jek etap deydi, V2'nin jek etap deydi. V1 kança boğun, V2'si kança boğun. Bükül jolunun ikinci jartısın jürüp ötken jıldamdığı birinci jartısın. Yağını bu yerde şart berilip tur jubaldar, karandar. Şartta ne deydi? Mine. İkinci jartısın degen söz 2'den 1 s mına v1 bolat. Mına alqaşı jartısı mına ikinci jartısı mine. V2. Aldımen osıqan qarap otırıp men ortaşa jıldamdıktın formulasını çıxarıp alam. Teng. S boyunca jol boyunca uje karandar. Bağana vaqt boyunca edi. 2 V1 V2 деп сразу жазамыз. Енді V1 барып қайсына көбейтіледі? 1-ге көбейтіледі, плюс V1 V2 барып тоже 1-ге көбейтіледі міне. Қарама қарсы ғой, бірақ барлығы екеуінде де бірдей сандар тұрды мына жерде. Міне. Міне. Кеттік. Енді бұл есеп шығару үшін бітеміз балдар. V орташаның орнына 40-ты қоямын, тең 2 көбейту V1. V2'nin şaması yok, bırak men V2'nin nereye tengestirip aldım mine. V2'nin bulay aldık biz. Sonda jakşan aşamın V1 azaytılgan 30 deyimin. V1'nin orna özün jazam, plus nanın orna tağda V1 azaytılgan 30 deyip alam mine. Tüsünktü boldı mı? Orna orna koyu batır maşin. Kettik. Ne şıqadı eken? 40 ten. Jakşan aşamız endi. Мен жақта не болады? 2 V1 квадрат болады. Минус қанша болады? 60 V1 бола ма? Иә. Yeah. Бөлінген 2 V1 болады, минус 30 болады. Енді так-так, жақшан сыртына шығарсақ, қысқартуға болады екен. Әлде тұра берсін ба? Екілерді шығарып қысқартып жіберуге болады нерде ше? Бидезлаш мақұл бид. 40 тең. Яқтан екінші жақшан сыртына шығарайш. V1 минус 30 не болады? 30 бола ма? V1 квадрат болады ма? 30 V1 болады. Бөлінген екіні шығарсам, V1 минус 15 болады. Мана мен мынау не сөйтсе көзе? Қысқарат. 40 тең болады. V1 квадрат минус 30 V1 болады, бөлінген V1 минус 15. Енді пропорция қылам тура бағанағыдай. 40-қа барып көбейтіледі, V1 минус 15 көбейтіледі. Тең болады, V1 квадрат минус 30 V1. Жақшан ашам 40 V1 минус 40-ты 15-ке көбейтейікші неше болады? 600 болады. Қанша? 600. 600 тең болады. V1 квадрат минус 30 V1. Менкі есебім квадрат теңдеуге келді уже. Енді бітейік. V1 квадрат минус 30 V1 тұра берсін. Мыналардың барлығын теңдіктің оң жағына өткізін деп есептеймін. 40 V1 минус боп келеді. Минус 40 V1. Мынау 600 плюс боп келеді міне. Тең 0 боп барады. Мына екеуінің таңбалары ұқсас мүшелер. V1 квадрат минус 70 V1 болады.
plus 600 болады. Тең 0 болады. Енді менде дәл қазір квадрат теңдеуге келді менің есебім. Ары қарай не істейміз? Немесе вет теоремасына барасыңдар, немесе дискриминантқа саламыз. Кеттік. Барлығымыз ыңғайлы дискриминант. Не болады? B квадрат минус 4 асы емес па? 70-тің квадраты қанша? 4 A'nın orunda 1 var, S'nin orunda 600 var. Deyin, 4900'den alamın kaçanı? 2400. Neşe bol adı? 2500. 2500 ol nenin kvadratı? 50'den mi? 500'den mi? 50. 50'den kvadratı bol adı. Вот сонда енді менде апарамда V1-ді табамыз енді. V1-ді табатын болсақ, баяғыдан андай еді ғой. T1, T2 тең қандай еді? Минус B плюс минус дискриминант бөлінген 2A еді ғой формула бойынша. Апарамыз енді. B-ның орнында менде 70 тұр. Минус минус пен минус мынандай болып кетеді. Плюс болып кетеді. Плюс минус 50 дейміз бөлінген 2. A-ның орнында ештеңе жоқ. A-ның орнында 1 бар. Так, қосуын орындап көрейікші, қанша болады? 70-ке 50, 120 болады ма? 60 болады, 60. 60 болады. Алуын орындасақша? 10. 10 болады. Қанша? 10 болады. 10, 10. 10. 10 болды ма? Енді бітеміз біз бұл жерде. Жауабын қанша деп белгілеп аламыз? 60-та 10 деп тұр. Так, жауаптарын ашайық біздің жақта. Бұл қай есеп еді? 82 ма? Так, так, так. 60 дейді. Бұл жерде 10 деген жауап вообще жоқ. Мына 60 дегенін алатын болсақ қараңдар. V1 60 км сағат болатын болса, V2 қанша болады? 32 мін. Мен мынаған саламыз. V2 мін. Мынау тұр ғой, мына формула. Қазір мен цветін ауыстырайын. Мынаған саламыз, иә? V2-ні табу үшін V1-ден азайтамыз 30-ды. Тең сонда 60-тан азайтамын 30-ды. Неше болады сонда? 30. 30 километр бөлінген сағат болды. Сонда жауабы, мына нергерзенші, V1 тең 60 болды, V2 тең 30 болды мені. Мен осылай ұзақ жолмен шығады осы деп мен. Мына 10-ды алайын десем, кемейді ғой уже қараңдар мен. Кемейді. Екіншісі осыдан 30-ға аз болатын болса, ол теріс болып кетеді ғой, минус болып кетеді. Ал минус деген менде жауап шықпау керек те. Сол үшін мен тек қана 60-ты алып отырмын деген. Давай жазбаңыздар. Скрин жасаңыздар. Так, келесі. Екінші жолдағы орташа жылдамдығын дейді. Балалар, графикке байланысты орташа жылдамдықтан қай түсіндірді ма? Жоқ, онда түсіндірмеді ма? Теңдеуге байланысты ше? Теңдеуге байланысты. Туындаласың деп айтты ғой. Туындалып шығарасыңдар. Туындалып шығарасыңдар деді ма? Бірақ шығарыңдар ма өздерің? Біраз шығар. Бір қалыпты қозғалысты бастадыңдар ма, бастамадыңдар ма? Енді бастаймыз деді ғой ана. Енді бастаймыз, иә. Барлығың қолында кітап бар ма? Иә, ғой. Мен мынау біраз жерлерін мен қазір айтамын да, диктовать етемін, сол жерлерін туралап алыңыздаршы, мақма. Мен жаңа записті мына кітаптың анау қате жерлерін айтқан кезде записті өшіргенім сол қалып кетіпті ғой өшіріп. Мақұл мен. 30 метр секунд болады. Қай жерге қаласыз? 30 метр секунд болады деген. Та минус тоннель. Ау. Сіз записті жүргенсіз ғой сол кезінде, да? YouTube-қа саласыз ба өзіңіздің каналыңызға? YouTube-қа саламын, YouTube-қа. Енді ерде енді бағанағылар түспей қалды енді. Ничего. Кеттік. Мынау қанша болды сонда? 60-тан 0-ді алып та 0-ді қоссам 60-қа бөлемін 2-ге көбейтемін 4-ке. Тең неше болды? 120 болды ма? Иә. Енді орташаны да қосамыз, кеттік.
30 метр секунд болады. 30 метр секунд. Дұрыс айтасыңдар. Болды. Кет, келесі енді мынандай тапсырма беріп көрем сендерге. Мынаны тауып көріңдер енді. Мінер не дейміз? 20. 3 бөліну үшін. Так. Мынаны шығарыңдар шенді балдар. Мынаны нөліне ерді. Бұл жерде қанша жолды тауып алу керексіңдер? Соны ескерекші балдар. 2 жол. Біріншісі. Бұның айырмашылығы. 0 мен 2-ден, 2-ден 5-ке дейін. Дұрыс. Мынау S1-ді бөлек тауып аласыңдар. S1 нерден басталып, нерден бітеді? S2-ні бөлек табасыңдар. S2 осы жерден басталып, нерден бітеді? Бұл S2 міне. Сөйтіп апарасыңдар да, V орташаны тапқан кезде бітесіңдерсіңдер. V орташаны тапқан кезде. S1-ге S2-ні қосып, T1-ге T2-ні қосасыңдар. Давай S1-ді өздерің есептеңдер, қанша болады? Қырық болады. Так, 40 бола ма? Эм. Жоқ, 40 болмайды. Болмайды. Мысалы 40 болады. S1 40 болмайды. 40 болмайды. 40 болмайды. 20 болады. А, 20 емес. Я 20 болады. 30 болады, 30. Көбейтілген. 30 болады ғой. 30 болмайды. Ой, неге 30? Вот 20 болмайды. 20 болады, 20, 20, 20. 20 метр болады. Давай S2-ні табайықшы енді S2-ні. Қалай болады? S2-нің бастапқы жылдамды, қаншаға тең? 20-ға. 20-ға тең. S2 мінерден басталып жатыр балдар. S2 үшін оның бастапқы жылдамдығы 20 болады. Соңғысы үші. 100-ді бөлеміз 2-ге. 80. Көбейтем. T2 қанша менде? T2. Сен азайтамыз 2-ні 3 болады. Сен азайтамыз. Сонда қанша болады? 102 бөлім 50 ма? 50 болады. 150 болады. 150 метр болды. Давай кеттік, орташа жылдамдыққа барып қоямын. Бастапқы жылдамдығы, бастапқы жүрген жол 20 қосылған 150. Бөлімін нешеге? 7-ге, 7. 7. Вот, осы жерден шатасыңдар. Бұл жерде бүкіл уақыт қанша секунд негізі? 5 секунд емес па? 5 секунд. Демек, T1 2 секунд, T2 қанша секунд? 3. Мынаның арасында 3 секунд бар емес, мынаның арасында T2. Иә. Дұрыс па? Демек, 2-ге 3-ті қоссам, қанша секунд болады менде? 5 секунд болады. Бөліңдер, 170-ті 5-ке бөліңдер, қанша болады? 4. Қанша? 34 метр секунд. 34 метр секунд болады. Болды, шықты міне. Дәл осыған қарап отырып, қазір сендер 92-ні есепті шығарыңдар өздерің. 92-ні есепті. 38-ні бет. 38-ні бет. Ағай? Ау. Арақшы ағайдың жиналысы баламан қосымшасы. Қосымшасы болатын жар, 12-де келе берсіңдер. Мектеп кем ол, қалай көрмей аламын ба деген ғой. Ау. 11 жарым болды. Болды ка, мен бір есеп түсіндірем, болды осыдан кейін. Тоқсан екінші жартысаңдар, десіз.
Ay. Oo. Kaç set çıkarırız? 10 metre çıkıp boğadı. 10 metre çıkıp. 10 metre boğadı, 10. 10 metre çıkıp boğadı. Şardınlar mı, ile cevabına karar vaydı sandır mı? Yok. Şardık. 5 ve 4'ten arasındağı yol 10 boğadı da 10 metre boğadı. Al. 4'te 6 50 metre boğadı. 50 metre boğadı. Ихен қосып жалпы жолға, ой, жалпы уақытқа берген кезінде 10 метр секунд болады. Дұрыс, дұрыс. Қолын жаза бақ 12-15 те болады дейді балдар. Мен соңғы бір есеп түсіндіре салайын, сонымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталады. Жақсы ма? Мхм. Так, осы тақырыптың ең соңғы есептері міне. Міне, мыналардың барлығын өздерің шығарасыңдар. Так, мен сендерге қазір мынаны көрсетейін. Ағай 95, 93-тен 95-ке дейін түсіндіңіз. О жақта ұшып келген болды ғой. Біреуін түсіндірсем болды. Иә. 95 түсіндіресем. 90, 95-те емес, бірінші 93 түсіндіріш. Мм, жарайды. Қарандар, көрінді ме тақта барлығына? Иә. 93-те бітеді балдар. Қарандар. Уақыт координатаның уақытқа тәуелділік графигі берілген. Шегесін қараймыз. Не дейді? X ба? Яғни жол ғой, я? Координата жол. Мына жақта T. Үш кезеңі берілген. Осыған сәйкес дененің 2-6 секунд интервалындағы орын ауыстырудың орташа жылдамдығы. 2 секунд деген мынау емес па менде, дұрыс па? Иә. Yeah. 6 секунд деген мынау. Орын ауыстыру деген не біздегі балдар, орын ауыстыру? Бастапқы нүкте мен соңғы нүктені қосатын кесінді. Кесінді. Міне, бастапқы нүкте ол 2 секундта басталады. Міне жерде. Соңғы нүкте 6 секундта бітеді. Демек, орын ауыстыру менде мынаның арасында емес па? Дұрыс па? Иә. Yeah. Вот міне. Қарандар, орын ауыстыруды табу үшін не істеймін мен? Міне. Соңғы орыннан бастапқы орынды алып тастайсың мен. Соңғы орны қаншада тұр мынау? 6 секундтағы стрелкамен. Афар, қаншаға барды? 8-де тұр. 8. 8. Азайтылған бастапқысы 2 секундта бар. Қанша болды? 6 болды ма? 6. 2 метр болды. Дұрыс па? Енді орташа жылдамдықты табу үшін біте саламыз міне. Бұл жерде бізде орын ауыстыруды бөлемін уақытқа бөле салам болды. Сонда 2-ні бөлемін 2 мен 6 секундтың ішінде қанша секунд бар нерде? А, 4 секунд. Вот, вот нерде 4 секунд бар. 4-ке бөлемін. Жауап неше болады сонда? 4-5. 4-5. 4-5 метр секунд болды. Жауабы А жауабы. А жауабы болады. Енді қарандар 94-ті қарасаңдар, мына жерде тура сол есеп, бірақ 0 мен 6 секунд деп тұр да менде. 0 секунд мынау, 0 секундта оның x 0 бойы қаншаға тең? 2-ге. 2-ге тең. Орын ауыстыру табу үшін бітемін, міне. 6 секундта орны 8-ге тең. 8'den нешені аламын мен бұл жерде? 2-ні азайтамын, сол кезде 6 алады. 6 метр болды. Енді афарамда V орташаны табу үшін міне бітем. S-ті бөлемін, T-ға бөлемін. S-ім 6 болды. Уақыт мынау 0 мен 6 арасында неше секунд бар? 6-ны 6-ға бөлеміз. 6. 6. Вот 6-ны 6-ға бөлеміз неше болады сонда? 1 1. 1 метр секунд болады S. 1 метр секунд болады. Жоқ. Түсінді ма? Иә. Давай скрин жасап алыңдар. Мен үйге тапсырма беремін сендерге. Осын барлығын шығарып келем ағай. Неге дейін? 95-ке дейін. Иә. Қазір. Мен өшірейін. Өшіре берейін ба? Тақтан. Үйге. Үйге бейтіндер. Бүгін ағай сендермен сабақ өтетін жер. Так. Алпыстан бастап, қаншаға дейін? Алпыстан бастап, 95-ке дейін. 60 пен 95-ні есептің аралығын жазасыңдар. Қай бет аралығы қазір жазайын, бетінде жазып қояйын. 35 39. 39-шы беттер деп қояйын да. Жақсы балдар, тақырып түсінікті болды ма? Сабақ түсінікті болды ма жалпы? Иә. Сабақтан қалмаймыз, үй жұмысты толық орындаймыз. Активно отырамыз, сұрақ қоямыз. Жақсы ма? Сау болыңдар. Сау болыңыз.